Биыл Ақмола облысындағы 5 колледжге ел қазынасынан 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл елбасының бастамасымен қолға алынған жас маман жобасының аясында кәсіптік техникалық білім ошақтарына көрсетілген қолдау. Қомақты қаражатқа оқу өндірістік орталықтары жаңа қондырғылар сатып алып, тәжірибе алаңдарды көбейді. Аталмыш жоба бойынша Ақмола облысында 11 колледж жаңғыртудан өтеді. Көкшетаудағы құрылыс технологиялық колледжінің 3-ші курс студенті Өмірбек Тайғаринов қазірдің өзінде меңгеріп жатқан мамандығымен табыс тауып жүр. Ол теледидарлар мен тұрмыстық техникалардың түр-түрін жөндейді. Айтуынша, теориялық білімді тәжірибемен үнемі ұштастырып отыру қажет. Я уже работаю 2 года в мастерстве. Менің шеберханада жұмыс істеп жүргеніме 2 жыл болды. Жасым 18-де ғана болса да, өзімді кәнігі маманмын деп айта аламын. Тұрмыстық техникалар мен теледидар жөндеп ақ мол табыс табуға болады. Әйтпесе бізге ұялы телефондарды да қалыпқа келтіруді үйретеді. Өмірбек секілді талай студенттің осылай білім ошағын бітірмей жатып, маман атануына өздігі оқу өндірістік орталықтары сеп болып отыр. Мәселен, осы оқу орнының өзіне биыл 438 миллион теңге бөлініп, оған заманауи қондырғылар сатып алынған. Мәселен, дәнекерлі аппараттар мен құрылыстарға қажетті түрлі құрылғылар біздегі іргелі зауыттардың өзінде жоқ, дейді ұстаздар. Ал Көкшетау жоғары техникалық колледжінің студенттері осындай тың мүмкіндіктердің арқасында әлден өнім шығаруға көшкен. На сегодняшний день мы можем. Бүгінгі күннің өзінде қаладағы тыныс зауытына жасанды тыныс алу аппараттарына қосалқы бөлшектер шығарып бердік. Енді олармен тағы 2 миллион теңгеге келісімшарт жасалды. Мұның бәрі біздің студенттердің колледж қабырғасынан бәсекеге қабілетті маман болып шығуына көмектеседі. Ондағы студенттер қазір колледж қабырғасында жүрбақ көлікке тіркеме жасап, жеңіл автомобильдердің шанағын жөндей береді. Мұның бәріне компьютерлік бағдарламалармен жабдықталған су жаңа қондырғылар көмекші. Енді білім ошағына тағы бір жаңа станогқа келініп, бұйыртса бұрандалы шегелері де өздері өндіре бастамақ. Айта кетейік, аталған колледждің 20 шақты оқушысы республикалық All Skills кәсіби шеберлік чемпионатының жүлдегерлері. Осының өзі олардың біліктілігін аңғартып тұрғандай. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24.